Шәкәрім Құдайбердіұлы Мақұт. Бір Алла бергеніне сансыз шүкір, қалған жоқ зал болып қылған пікір. Бітірдім түрік қазақ шежіресін, болса да кемшілікті қисық пікір. Елім-ау, неге ерініп тек жатасың, ғылымға бір кірсең дән татасың. Қалжың емес, қам үшін жаздым мұны, кейінгілер білсін деп түп атасын. Атаны атаған мен білім артпас, сөйтсе де білген адам құры жатпас. Қыбырлаған қиыннан шығар деген, қозғалмасаң қолыңнан кісі тартпас. Жазғанда мақсатым көп менің тағы, қазақтың қараңғы еді артқы жағы. Мұны оқып ата жөнін білген қазақ, артымнан дұға қылсын дедім тағы. Құр шежіре демеңіз мұның өзін, ойлаңыз, ғибрат алып әрбір сөзін. Берекелі күн қандай, бұл күн қандай, соған салып қараңыз ақыл көзін. Бұрынғы бір кісідей тату жандар, билеген талай елді естіғандар. Көрге алмай бірін бір күндеймін деп, не болды соның арты байқасаңдар. Құлақ сал, алаңдамай анық көзге, кім кейін, кім ілгері көрер көзге. Артыңды оқып, алдыңа көз жіберсең, ел бар ма, есер епсіз бізден өзге.